Nafiq деген кисине Омар радиллаху анху Меккеге коюп кетет. Халифалык кезинде Меккеге тагайындап кетеди де. Сосын кейин Исфан деген бир жерде экөө кездешип калады. Сосын Нафиq кайтат, ана Меккенин айналасындагы адамдарга башлыкты коюп бердиң дейт, тагайындап. Жоопту бир кисине койдуң ба дейди. Койдум дейт, кимди койдум дейт. Ибн Базза дейт. Ибн Баззаны койдум дейди. Сонда жаңагы ол ким дейди ол? Ол өзүбүздүн коомдо жүргөн анау кезинде кул болуп, сосын азаттык алган адамдардын бири кой дейт. Сен калай анау адамдардын, азат адамдардын үстүнө ондай мүнөздөмөдөгү адамды коюп койдун? Болмайды кой дейди ол. Адамдар неше түрлүү фитна чыгарып жиберүү мүмкүн мисалы. Сонда Нафи айтат. Хуа кариун ли китабилла. Солардын баарлыгынын ичинде дейди. Куранды эң жатка жакшылап окуйтун сол дейт. Ва алим бул би фароид. Мирастын, на мирас үлөстүрүү. Онун үкмүн мыкты билетин сол дейт. Ва кодин кез келген маселеге төрөлүк жасап үкүм чыгарып бере алат дейди. Содан кийин койдун дейт. Сонда Омар радиллаху анху айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям шын айтты кой дейди. إن الله يرفع بهذا القرآن بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. الله تعالى осы Құран арқылы бір адамдардың дәрежесін көтереді де, бір адамдарды түсіре салады дейді. Рас айтқан екен дейді де, қараңыздар. Қаласа көтере салды оны. Сол секілді сізді Алла Тағала көтеруге дайын тұр. Ешкімнің арасын бөліп жармайды Алла Тағала мында. Кез келген осы жерде отырған Алла Тағала көтеруге дайын тұр. Бірақ бізді бір ертең деген сөз, не жалқаулық, не бір нәрселер ұстай береді, ұстай береді былай қарай. Кешегі ана аятта айтқандай адам баласы әлі келешекте де күнә жасағысы келеді дейді. Бұл міндетті түрде жаңында бір күнә болмаса да, бірақ кейінге қалдыра берудің өзі жақсылық емес екен дейді.